Ал өскемендік экологтар қаланы басқан түтін себебін Есекешев мырза секілді көліктерден емес көп ханалардан көреді. Яғни 20 күннен астан уақыт жел түгілі жеңіл самалда еспеген шахардың ауасын зерттеген экологтар осындай ұйғарым жасапты. Бұрындары мұндай жағдайға автокөліктерді көмір жағатын жер үйлердің есін. Ал кәсіпорындарды кінәлайтын мамандар осы жолы сейілмей тұрған түтін үшін қоғамдық тамақтану орындарын айыптап отыр. Өскемен осындай түтінге жиі оранады. Әсіресе қатты аязды күндері жер үйлердің тұрғындары көмірді аямай жағады екен. Оған шаһардағы алып кәсіпорындарды қосыңыз. Үш аптадан бері өпеткен желдің де болмауы қалалықтарды қажытса керек. Ауаның құрамын зерттеген экологтар осы жолы мұнда сейілмей тұрған түтінге кәуіпханалар кінәлі деп айды аспанға бірақ шығарды. Ол-олма, мамандардың айтуынша бұл түтіннің адам ағзасына да қаупі көп екен. Жареное мясо. Қуырылған еттің өзі адам денсаулығына зиян, ал еттің майы көмірге тамып, одан шыққан түтін ауаға тарағанда канцерогендтік улы заттар шығарады. Онымен сіз бен біз демаламыз. Сондықтан мұндай қоғамдық тамақтану орындарын қала сыртына шығару керек деген ұсыныс жасап отырмыз. Экологтардың бұл шешімін естіген кәуіпхана иелерінің төбе шаштары тік тұрды. Өз кәсіптерін қаланың сыртына шығару деген сөз бизнесті құртумен тең дейді олар. Ешкім көмірге піскен ет жеу үшін арнайы қала сыртына бармайды. Кәуіп жасайтындардың сөзіне сенсек, қазіргі әдіс бойынша етті отқа қақтағанда ауаға түтін шықпайтын көрінеді. Рестораны, те кафе, которые... Қаладағы дәмханалар ары кетсе күніне 100 дана ғана кәуіп жасайтын шығар. Осының кесірінен шаһардың ауасы ластанып қалып деген ақылға қонымсыз ғой. Экологтар неге алып кәсіпорындарда есепке алмайды? Қыс бойы ауада көлігін қыздыратын жүргізушілерді неге жазаламайды? Бізге неге шүйліккенін өзімізде түсінбей отырмыз. Ал әкімдіктегілер экологтардың ұсынысы жайында ештеңе естімепті. Шаһардағы кәуіпханаларды қала сыртына шығару туралы ешқандай ұсыныс түспеді. Сондықтан дәмхана иелерінің даурығатында жөні жоқ деп сендірді олар. Гүлмира Тасболатқызы, Ксения Трухачева, Андрей Масан, КТК, Өскемен.